YouTube арнамызда тікелей эфир жалғасады көрермен. Дәл қазір жанымда Бикеш. Қал жағдайыңыз қалай? Сәлеметсіз бе? Барлығы жақсы, өзіңізде қалай? Жақсы. Бикеш, бізде Абылайға келген үміткер қыз екеуі ерекше таныстық басталған болатын. Ал қазіргі әңгімені естіп отырсыз. Тіпті арада Мерейдің де, Гүлвираның да бір-біріне деген әңгімесі бұл қаншалықты орынды болды. Енді үміткердің жалпы Абылайға жаңағындай қойып отырған сұрағы, білмедім, мүмкін сынау үшін сұрап отқан болуы да мүмкін. Бір жағынан ол шынымен кететін болып жатыр да, бірақ олар бар жоғы таныстықта болғаннан кейін, даже если Абылай күтпеймін деп айтса да, ол ренжитіндей зат емес деп ойлаймын да, өйткені олар жай ғана таныстықта болып жатыр деген секілді. Ал Мерей мен Гүлвираға келетін болсақ, екеуінде енді қанша уақыттан бері жалғасып келе жатырған пікірлері ғой, бірақ бұл жерде мен бір айтатыным да, тек екеуіне емес, жалпы қатысушыларға пікірді айтатын кезде негізі шынымен де мен өзім осы пікірге сай келемін ба, мен өзім қандаймын деген сияқты бір сұрақтар қою керек секілді да. Өйткені басқа біреуге айтқан кезде білінбейді, иә, бірақ өздері сөйлейтін кезде, өздері айтатын кезде тура сол затты істейтіндері бар да, соған мен негізі тоже күлкім келеді. Өзгені сынау, өзіне деген шаң жуытпау деген бар дейсіз. Иә. Жақсы. Ал енді Абылайдың барынша қызға деген көзқарасын байқадық, жібергісі келмей отырғаны, иә. Бұл жерде керемет махаббат деп айтпасақ та, қызығушылық одан да үлкен бір қадамға ұласқаны көрініп тұр. Иә, екеуінде негізінде өте жақсы таныстық болып жатыр деп ойлаймын. Екеуі де жас жағынан да, жаңағыдай коннект жағынан да екеуі негізі бір-бірінен келеді, бірақ та екеуінің арасында бір махаббатқа ұласып кететіндей сезім емес, бір басқаша сезімдер сияқты, жаңа подружеский деген секілді ше. Сол себепті әлі де екеуі бір-бірін әлі тани алмағандықтан деп ойлаймын да. Оларға әлі де көп сөйлесу керек, таныстықта болу керек деген секілді. Бірақ осы Турцияға кету үшін мәселе болып тұр. Бұл жағын енді білмедім. Қазір енді Абылайдың өзінің жауабын эфирда күтіп отырмыз барлығымыз. Абылай сәл бұл сөзге бір көңілі түсіп қалғаны көрініп тұр. Енді жігіт бекерден бекер ойланып көңілі түспейді. Яғни қызға деген бұл жерде қимастық болып тұр ғой. Иә, екеуінің арасында сыйластық бар, жақсы таныс болып жатыр. Өйткені бұл жерде Абылай ол сұрақтың нақты жауабын өзі де біліп тұрған жоқ та, сол себепті андай екі ойлы болып отыр да. Мен бұл қызды күтіп қалсам, ертең бұл қызбен адам болмай қалса, бәрі бекер емес па деген секілді ше. Ал егер күтпеймін деп қалып, ертең тағы да айырылып қалам ба деген сияқты сол екі ойлы болып отырғандықтан қазір кішкене көңіл күйі түсіп кетті ма деп ойлаймын. Ақыл жағынан да, сөз жағынан да, ой жағынан да бір-біріне үйлесім тапқандай болатын. Ал енді бұл жерде сонша өзім күткен адамым еді. Мен ұзақ күттім үміткерді деп Абылайдың қуанғаны әлі есімде. Енді күткен кезде береді екен. Өзің қалаған жанды деген сөзі әлі есімде. Бұл жерде уақытқа араларындағы бір таныстыққа деген сәл сынақ бола ма, әлде шынында да осы жерден тоқтайтындай көріне ме? Білмеймін, жалпы таныстықтары бүгін тоқтамаса да, бірақ сол достықпен аяқталады деп ойлаймын. Бірақ бүгін тоқтамайды деп ойлаймын. Екеуіне әлі де сөйлесу керек. Иә, өйткені Абылай бұл жаңалықты жалпы енді ғана естіп отыр ғой, осыған дейін білмеді. Сол себепті де андай кішкене бүйтіп не істерін білмей қалды да, сол себепті таныстық бүгін тоқтайды деп ойламаймын. Таныстықты жалғастырады, бірақ екеуі сөйлесе келе, келесі эфирде егер де уақыт болып жатырса, айтады деп ойлаймын. Жақсы. Ал енді өзіңіздің жеке басыңызға бір тоқталайық. Бәрі дұрыс па, жақсы ма? Иә, шүкір, менде қазір барлығы жақсы. Өзімнің үміткерімді күтудемін. Менде қазір үміткер жоқ. Сол өзімнің талаптарыма сай келетін үміткерді күтемін. Ал талаптарымды қайтадан айта кететін болса, маған бойы 180-нен ұзын, ірі, ақыл тоқтатқан, аяққа тұрған, қарапайым, өте көп сөйлемейтін, сөзіне нық жігіттер болса. Экранда көрсетілген номерге хабарласыңыздар, жазыңыздар. Үміткер күтеді және таныстыққа ашық дегіміз келеді. Сондықтан ал біз келесі жарнамада қайта жүздесеміз, көрермен.